Жер дауы еліміздегі ең өзекті мәселенің бірі. Жер сатылатын болыпты, шетелдікке жалға беріледі дегенді естіп халық аяғынан тік тұрған етіпті. Ереуілге шығамыз, шеру бастаймыз, қарсымыз деп ұрандатты. Бұл халықтың келешектің қамына бейжай қарамайтынын білдірсе керек. Бабаның қаны мен ананың жасымен келген бұл кең байтақ жер бізге аманат. Содан кейін жер туралы заңға мораторий жарияланды. Ал биыл 10 мамыр күні Ақжолтай Ақпар Казахстанская правда газетінің нөмірі 85 санында жарияланды. Бұрадағы ең үлкен мәселе заңда ауылшаруашылығы мақсатындағы жерлерді жекеменшікке сату және шетелдіктерге жалға беру туралы бірде-бір нормалар жоқ. Сол кезде өздеріңіз білесіздер, біздің шаруа қожалықтарына пайдаланып атқан жерін 50%-мен сатуға болады деген заңда жоба болған. Шетелдіктерге 25 жылға арендаға беріліп, оның бәрі алынып тасталды. Заң ауылшаруашылығы жерлерін беруге енгізілген мораторий шеңберін кеңейту қарастырылып отыр. Онда 1% болса да шетелдік үлесі бар қазақстандық заңды тұлғаларға жер берілмейтін болады. Сонымен қатар заңның негізгі нормаларында жер беру тәртібінің мөлдірлігін қамтамасыз ету мақсатында жер комиссиясының құрамына 50% қоғамдық кеңес пен ұйым өкілдерін де қатыстыру қарастырылып отыр. Бұрын негізгі мемлекеттік қызметкерлерден болатын комиссия, аудан әкімі болмаса оның орынбасары комиссияның төрағасы болатында, бір депутат болар или бір ардагер болатында, қалғанның бәрі мемлекеттік қызметкер болатын. Сол реформаны талқылау кезінде осы мәселелер айтылып, қазір 50% жаңағы қоғамдық кеңес пен ұйымдардың өкілдері болады. Елді мекендердің маңындағы жайылым жерлерінің көбі жеке және заңды тұлғаларға меншігіне беріліп кеткендігін ескеріп, әкімдіктегілерге ол жерлерді қайтару үшін халықтың жайылым жерлерге және елді мекендерді дамытудың және құрылыс салудың бас жоспарына немесе схемасына сәйкес жеке тұрғын үй салу үшін халықтың жер учаскелеріне деген қажеттілігін қамтамасыз ету мемлекеттік қажеттілікке жатқызылған. Жер туралы кодекс 2018 жылдың 20 мамыр күні қолданысқа енгізілетін болады. Лаура Сарман, Сәкен Сапарбеков, Нар Ньюс.